Құран кәрімдегі ақырзаман және жаза. 43-ші сүре Зухруф 61-ші аятта күдіксіз Иса Мәсіх ақырзаман белгісі делінген. Иса Мәсіхтің хауари елшісі Інжілден ақырзаман алдындағы болатын белгілер жайында куәлік келтірді. Нух пайғамбар заманында Хақ Тағала адамзатты жасаған күнәлары үшін топан сумен қырып салды. Ендігі жаза отты көл болмақ. Себебі адамдар күнәға белшесінен батты. Адамдар ақшақмар, өргөкірек, мақтаншақ, өсекшіл, ата-аналарына бағынбайды, алғысты білмейді, қасиеттіні танымайды, ешкімді сүймейді, ымыраға келмейді, жалақор, ұстамсыз, қатыгез, қызғаншақ, әділетсіз, ақылсыз қызба болады. Құдайдан гөрі тәни ләззатты артық көреді. Қариялар мен жастар той-думанда мас болып, арсыздыққа салынды. Олар сырт көзге құдайшыл болып көрінді, бірақ оған мойынсұнбайды. Еркек еркекке қарап, әйел әйелге құмартып, жексұрын азғындыққа салынады. Сол себепті Хақ Тағала адамдарға өз қаһарын білдіріп, әділетсіздерді отты көлге тастамақ. Соңғы күндері жанартаулар оянып, су тасқындар көбейіп, зілзала мен індеттер, аурулар мен ашаршылық, соғыстар мен көтерілістер, аспандағы қорқынышты белгілер заман ақырының аз қалғанын көрсетеді. Қиямет сотында адамдар арсыз көз, өтірікші өсекші тіл, өсек сүйгіш құлақ, ұрлықшы парақор қолдарымен мәңгілік тозақ отында жазаланбақ. 41-ші сүре Фуссилат 20-шы аят растайды.